орталыққа айналу қажет қой. Жалпы бұл бағытта қандай шаралар атқару керек? Себебі соңғы уақытта енді Астана опера атты үлкен жаңағы театр салынды, басқа да мәдени ошақтар пайда болып жатыр. Бірақ дегенмен өзіңіз қалай ойлайсыз, бұл бағытта қандай жұмыстар жетпейді, немесе қандай бар жұмыстарды тиімдірек жасауға болады? Қазір бұл бағытта жұмыс үлкен қарқынменен жүріп атқаны сөзсіз. Оның айтып өттік қой, өткен жылғы жаңағы Әзірет Сұлтан мешітінің ашылуы, биыл Астана операның ашылуы, оның алдында хан шатырының ашылуы, немесе ана пирамиданың ашылуы, неге осындай мәдени ошақтардың, нысаналардың ашылуы сөзсіз ол мәдени құбылыстың қалыптасуына, дамуына, өркендеуіне өз үлесін қосатыны сөзсіз. Бұл бір мынандай нәрсе. Жалпы мәдени орта ол бір күнде пайда болмайды. Ол сондай бір өте нәзік нәрсе. Мысалы үшін Алматыда шамаменен 60-70 жылдың ішінде мәдени орта қалыптасты. Енді Астана кеше ғана өмірге келген қала. Сондықтан да оның мәдени ортасын қалыптастыру біздің билік басындағы азаматтардың үлкен назарда ұстайтын үлкен бір проблемасы деп ойлаймын. Әйтпесе біз тек жаңағы әдемі үйлер, әдемі нысаналар салып алып, жаңағы мәдени оның қолтын келтіретін тұлғаларды шетелден шақырып, совет заманында біздің медеу сондайға айналған, ылғи әлемдік рекордтарды шетелдіктер жасайтын медеуге келіп, сол сияқты болып қалу қаупі бар. Сол үшін мынау Астананың күніне де анау жұлдыздарды Ресейден шақыруы бұл мен құптайтын нәрсе емес. Бұл әрбір қалық өзінің мәдениетін көрсетуге тиіс. Қонақтар шетелдік әншілерді емес, сырттан келген қонақтар міндетті түрде қазақтың мәдениетін көргісі келеді. Біз Прагада істеп жүргенде, мысалы үшін Қазақстанға келетін дипломаттар біздерден сұрайтын, консультация алатын. Қандай жерге барайын? Тіл үйреніп, бірінші сөйлескен не айту керек деп, көрдіңіз бе? Тілге мән береді, мәдениетке мән береді. Ал енді мен мынандай бір қызық нәрсені көрдім. Ағылшындарға біздің қазақ әншілерін ағылшынша айттырып, қонақ қабылдаған жағдайды көрдім Алматыда. Бұдан артқан келеңсіздік болмайды. Ешқандай көшірме түпнұсқа болмайды. Сіз ағылшынша өлең айтып, орысша өлең айтып, орыс пен ағылшынды еш уақытта таң қалдыра алмайсыз. Тек қана олардың күлкісін келтіресіз. Қазақша ән айтсаңыз, олар таң қалуы мүмкін. Мінекей осы аксиоманы біздің көптеген идеологтарымыз түсінбей келеді өкінішке орай әлі күнге дейін. Шетелдік жұлдыздарды шақыру арқылы біз еш уақытта абырой таппаймыз. Өзіміздің үлкен мәдениетімізді дәріптей алмаймыз. Но Астананы енді Қазақстанның бір жаңа бір символдарының бірі ретінде, жалпы енді елорданың өзі бұл әлемде бір үлкен бір танылатын орта ретінде қарайды ғой. Мәселен, Франция десе міндетті түрде Париж есімізге түседі. Сол сияқты енді бүгінде Қазақстан десе Астана. Осы тұрғыдан енді Астананы сыртқа таныту бағытында үлкен іс-шаралар өткізеді. Астанада бір ірі форумдар өтеді. Осыған сіздің көзқарасыңыз, бұл Астананы осылай таныту қаншалықты ақталады сіздің ойыңызша? Немесе мысалы спорттық жаңағы нышандар бар, мысалы Астана вело командасы бар, және Астана Арланыс атты бокс үлкен мектебі бар. Осы шараларға көзқарасыңыз қандай? Бұл мынандай жағдай. Жалпы философиялық мәнін айтатын болса, кез келген елорда сол елдің деңгейін көрсетеді. Сол елдің беті ол. Мысалы үшін Прагада 9 жыл тұрдым. Олар кез келген тасын аялайды, тарихи тастарды аялайды. Анау Карлов мост
9 ғасыр болған, 10 ғасыр болған салынғанына қалай олар аялайды? Кәдімгі өзінің тұрған үйінің артық құрметтейді әрбір көшесін, әрбір ескі тастарын. Яғни, анау, мысал үшін, чехтің жастары үшін Прага ол мақтаныш, тек қана мақтаныш емес, тәрбие құралы. Тарихи санасын қалыптастыратын, әрі патриоттық санасын қалыптастыратын, отан сүйгіштік санасын, кішкентайынан бастап сол тастарды сүйіп өседі. Өйткені әр тастың тарихи мәні бар. 10 ғасырлық тарихы бар қала ғой. Солай осы тұрғыдан қарайтын болсақ, біздің елордамыз Астана ұлтты тәрбиелейтін, ертеңгі ұрпақты тәрбиелейтін, керек десеңіз өмірге келмеген ұрпақты тәрбиелейтін ол ұлттың символы, оның саяси мәдени символына айналған қала. Содан кейін бір нәрсені мен айтқым келіп отыр. Сонау қиындық заманда 90-шы жылдардың аяқ шенінде жаңағы тіптен халыққа беретін айлық жетпей тұрған кезде анандай саяси шешім қабылданды. Ол саяси шешімді қабылдаған Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Неге ол осындай шешім қабылданды? Жаңағы жер ол соның ғана бір парасы, ол проблеманың. Екінші парасы ол саяси элита, әне олардың өздері де байқамаған болу керек. Неге олай шешім қабылдағанын? Оны ондай шешімді қабылдауға бір құдірет оларды итеріп тұрды. Осы дұрыс, осылай қиында болса, осы қадам бұл бару керек. Өйткені Қазақстан тәрізді ел жері бай ел, кейін ел жері бай ел. Содан кейін ұлты талантты ел. Ол өзіне лайықты, жас тәуелсіздігіне лайықты жас қала салуға тиіседі. Логикаға сүйенсеңіз. Ал енді ондай қадамға бару үшін ұлттың бойында, әсіресе оның ұлдарының бойында, перзенттерінің бойында, алдыңғы қатарлы саяси элитаның бойында пассионарлық қуат болу керек еді. Міне сол пассионарлық қуат қазақ элитасының бойында болды. Сондай қиын қадамға күреске шыққан бір ертегінің батырларына ұқсадық біз. Ол жоба өте ауыр жоба. Елорданы ауыстыру деген. Өте ол дәл осы ғасырдың ішінде жаңадан елорда салған елді мен есіме түсіре алмай отырмын. Ал қазақ соған барды. Неге барды айтып отырмыз ғой. Ол оның бойында айтып отырмыз ғой. Пассионарлық қуат бар. Ол біздің мынау 300 жылда келген тәуелсіздігімізге лайық ертең біздің бет бейнемізді көрсететін мақтанарлық және тәрбие құралына айналарлық қала елорда болуы керек. Қазақстан соған лайық. Біз соған лайықтымыз деген амбициоздық арман. Арман ол арманға барған сол қазақ ұлтының бойындағы пассионарлық қуат болды дегім келеді. Және өте дұрыс шешім болды дегім келеді. Астана жай ғана ол әдемі қала емес, сонымен қатар саяси, мәдени қазіргі қазақ деген ұлттың, қазақстандық, жалпы қазақстандықтардың мақтанышына айналып отыр. Франкфурттан өткен жылы мен Каирге ұшайын деп тұрсам, бір орысша сөйлейтін жаңағы регистрацияда билет жасап атқан бір қыз бізге былай деп атыр. А, сіздер Қазақстанда? Иә, Қазақстандамыз. Астана қандай ғажайып қала. Енді мен туристік сапармен Астананы барып көргім келген. Көрім келеді деп бізге өз арманын айтып атыр. Мінекей, демек, Астана өз алдына қойған мақсатына әлем алдында жете бастады дегіміз келеді. Жалпы, менің сізге сұрақ ретінде осы Астананы салдық, бірақ таныту бағытындағы жұмыстарға қатысты айтып отырмын да. Мәселен, көпшілік айту бойынша Астанада енді үлкен әрі-әрі форумдар өтеді. Бұл сұрағыңа бұл андай жағдай. Joe.